Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін бірге мен, Русик. Бүгін біздің қасымызда Хей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Бека. Достар, бүгін біз Кбретикта Бірінші тапқан екі қарумен топ 1 деген видео болатын бір болады. Алу мүмкін бе деген видеоны түсіретін Ал, боламыз. Кеттік ал. Достар, Бермуда картасы болсақ, что-то Иә. Деген. Калахари, Некстира деген карталар түсе берді, Бермуда түссе күшті болар еді. Иә. Достар, менің де бекер отырмай, менің де арнама тіркеліп кетіңіздер. Так, дауысымызға мән бермей ақ қойыңыздар, кішкене ауырып тұрамыз. Достар, Бә, е, Калахари картасы, достар. Ой, жарайды, не болса да Калахари ғой хотя бы. Иә. Е, ма, достар. Что-то біз дуо қоймаппыз ғой. А, қазір шыға салайықшы, достар. Иә, былай шығады. Қазір, достар, Как шыға салайықшы. Әпес, дуа қоюды ұмытып кетіппіз ғой. Қойшы дуо. Ка. Компьютер. Блин, доверие түсіп қалды. Доверие түсіп қалды менде. 95 мың 95. 92 түсіп қалды. Жарайды, ничего, бәрібір көтеріп ала саламыз мен. КБ ойналына ма? А? КБ ойналына ма? Иә. Қой. Боретик просто ойналынбайды. Достар, если чё, біз қазір бастайтын боламыз. Просто отряд қойып кетті. Дуа емес. Достар, босқа отырмай подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер. Ораза ұстап жатқан жандарға рахметім. Ой. О, қабыл болсын. Қабыл болсын. Шай ішіп отырсаңыздар, ас болсын. Достар, не болды картасы еще тағы да. Что-то топ бір алып тосу керек, достар. Сол бір от жүр ғой мында. Достар, сіздер неғып осындайсыздар, бірақ көресіздер, бірақ тіркелмейсіздер. Короче, мен жасыл түспен топ бір дегенде сіздер Жасыл түспен түсірмеймін сен. Или түсірмеймін. Түсірдім ғой. А, иә. Жасыл түспен топ бір дегенде сіздер 10 000 просмотр жинап салыпсыздар, бірақ ол подписчиктер бірақ қосылмаған, подписчик қосылмаған. Е, достар, Бермуда екен ғой. Это твоя королевская битва. Кеттік, бек қамайды. Қазір. Метка қоямын, сол жаққа түсейікші. Қазір. Достар, подписать қалай, осындай видеоларға біздің еңбегімізді бағалап, Кетті, Капитон деген жаққа түсейікші, метка қойдым. Қазір бар. Жаңа салынды. Біздің еңбегімізді бағалап, подписать етіп кетіңіздер. Әне, Капитон деп тұр ғой. Е, достар. Кеттік ал. Достар, келесіде қандай видеолар түсірейік, соны жазып кетіңіздер. Так. Капитон. Көк зона бұл жақта. Капитон. Что-то ешкім түспесек или түсетін ба? Білмеймін. По-любому түседі, қырып тұрып қой. Сол, иә. Аха. Өйткені, достар, маған егер былай жазатын болсаңыздар, о, ака, маған егер Бірінші тапқан қарулармен топ бар ал. Короче, андай, мысалы, аби, мен атқан кезде 50 қылып беретіндей дегендей, не видео түсірейін десем, сөйтіп, сондай навыктарды түсірші деп жазыңдар. Сол кезде мен сіздерге сол нені түсіретін боламын. Мысалы, сіздерге атқан кезде, мысалы, сіздерге атады, сол кезде сіздер де хп аз аздан кететін болады. Сол навыкты шығаратын боламын, егер сұрасаңыздар. Ема, бірінші тапқан қару ясырап қойлаш. Ой, сатып алдың ғой. Уаллахи айтамын, сатып алмадым. Менде АК мен не ғой? Қазір Ака, менде год салды ғой. Е, бұл соға арулармен ойна. Ой, блин. Год салды, мен хотя бы бірақ зажиматтау керек. Бірақ мен зажиматтамаймын, мен чисто хедшот дейсің ғой. Мен сіздерге алдыңғы видеода бір настройка көрсеткен болатынмын. Қазір, тоқта. Факториға жүрші. Факториде соло. Күтші. Мен Мен кеттім. бұрын соғарымды етіп алайын. Жоқ, менде только бір ақ қару ғой пока что ға. Енді екінші қаруым тауып алайын да, сол екі қаруым. Опа! MP5 қой, адамдар. Деймін, менде бір ака. Менің көтім жеңіл ғой, достар. Кіріп кетейін бе деп, кіріп кетейін ба деп. Өзің кетіп бара жатсың что-то факторидан ба? Иә, Жетіп факториді. болды ғой уже ше. Фактория ол алыс қой. Жеп. Өліп қалмайық енді ең бастысы. Аха, өшірші. Ой, дейді, өшірші деппін ғой. Ұшты ғой. Аспанда адам түссе, Түсті міне. Адам түсіп келе жатқан көрсең, ат. Неге көрінбейді? Так. И что-то біз пикке жақынбыз, иә? Иә, мен кеттім пикка. Да, пикті қопарып тастайықшы. Өліп қалмайықшы сразу, иә ма? Иә, сол ғой. Иә, қазір. Болды. Пси. Дам, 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 дам. Дам, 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 дам. Что-то алдымызда күтіп алып, екеумізді де қадап тастап жүрмесін. Сол ғой, қазір. Менде сөйтіп пушка ұшып тұр. Мен кеше өз настройкам көрсеттім ғой подписчиктерге. Потолок Дұрыс, шат настройка. Е, мен пикке қарай жеттім уже ше. Достар, мені 500 подписчикке жеткізетін болсаңыздар, мен сіздерге мен 500 подписчикке мен 500 подписчикке жеткізетін болсаңыздар, мен сіздерге мынандай видео түсіретін боламын. Короче, қандай видео түсірсем болады 500 подписчикте? А? Білмеймін, өзің көрсей. Айта салшы сен. Қайдан білейін мен? Жарайды, қазір видеоның соңында 500 подписчик жеткен кезде қандай видео салатынымды айтатын боламын сіздерге. Ей, мына көз ашытады ғой мына юмпи. Сол ғой, айттым саған, неге түсу керек еді. Пикке түсе салу керек еді. Пикке түсе сал дегенде ана жақта Юмпиді адам. алмай қояйық. Бека, қалдыршы, по-братски қалдыршы. Бірақ хедшотын берсең деп маған атқан несі, жынсың ғой. Зажим, мә хедшотны. Келесі ана маған алып кеткен. Мен бұл адамға, негізі бұл адамға атқан едім ғой мен. Атқан несі, маған аттың ғой. Адам ғой сол, Бека, бергезей. Мына жақта да бір адам да тағы да жүр ғой, тағы да адам. Опа. Немене бәрі сол көтере береді деймін да? Иә? Мен ашайыншы, мен ашайыншы. Осы көзді қызартады ғой, юмпи жатты ғой, жемді. Сол достар, жаңа юмпи жатты. Қат қалды, достар. А, мынандай келіп қалды. Айбай, қат кетті менде. Мына жақта соло бар екен қазір. Қаяқта соло? Ой, көктауырда екен ол. Ол алыс екен. Үстінде шак. Үстінде. Ей, атқан! Бас. Екеу! Кеме, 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 не қыласың? Да. Блин, мен зажиматта кетті арада. Макон ғой. Достар, тағы бір катка, бір катка ойнаймыз, сосын бітеді видео. Иә, әйтпесе ұзақ болып кетеді екен. Достар, что-то бұл каткада болмай қалды. Неге атпадың? Мен біреуді нөл қылдырдым ғой. Жоқ, біреудің басына аяқ тастадым. Үстінде тұрды. Біреу шыға десем, Екеу дедім ғой, қашып Екеу кетті, сен екен өзің ғой. қатысып кеткен. Қашып бара, қаша алмадым. Кеттік, достар. Тағы да бір Ойнап. Осы видео аяқталады. Иә, достар. Мен тағы да 1 минут 3 секундша алып Бірақ тастадым. хотя бы нормальный орын алдық. Сол ғой. Нексера. Ой, блин. Жаман ғой, иә, Бека. Достар, сіздер кейбіреулер сұрап жатсыздар. Сайман, Стройка түсіп. Достар, сіздер кейбіреулеріңізде мені сұрайсыздар, менде мысалы Гарина Это алмас твоя билей бастаған, королевская битва. билей бастағаннан қақып бас айтамын. Стройка. Қақ. Стройка деп тұрған. Достар, сіздер кейбіреулер сұрайсыздар. Маған жетпей қалуы мүмкін, сол жетпей. Маған тегін ба алмаз андай Гарина алмаз беріп жатқанда деп сұрайсыздар. Әрине тегін. Сол кезде мен сіздерге алмаз таратамын дегендей. Сол үшін тезірек жеткізіп тастаңыздар подписчикке. Емес, стройка жетпей, мен жақта толпа адам. Онда емес, стройкада боламын, мен жаққа да адамдар түсті стройкаға. Именно сол мен көк зонаға түсіп қалдым. Ел қамашы. Бірінші тапқан қарумен ғана. Ма, ястреб. Ема, немене? Бір жерің жеңіл Екінші ма? раунд. Деймін да. Двухстволка, достар. Ой, маған маған жеңіл ғой да бір жерде, бір жер, иә. Маған Томпсон түсті, неғып жаман қарап түседі? Томпсон кайф қой. Ма, анау көрмей қалдым, маг жетімен жажыматтап тастады. Ой, блин, енді. Не істейін? Оқамашы, өтінемін. Артың, отыр да, артыңа да қарап қой. Ат кетіп жүрмесеңші. Басын қадап тастап отыршы. Стенкаға қарай басын етіп. Кастинг болсыншы. Өтем адам келіп қалмашы. Стройкада адам. Маг жетімен жажыматтап тастап Тез просто. болшы. Немене? Олай олай. Еще менде қару жоқ қой. Дұрыс. Адам келді. Өліп қалма, өліп қалма, қада келген А адам. вот келген жоқ. Ай! Өліп қалмашы. Атып жатыр мені. Бека, мен жаққа түс, пожалуйста. Келе жатырмын. Өйткені менде алысқа жоқ, еще алыста атып тұр ғой, атып жатыр ғой. Өліп қалмасаң, тығылса енді. Өлдім мен. Блин, Бека, сен құтқарамын деп өліп қалдым. Беке, сен құтқарым бұл жақта. Мен через стенка давить етіп жатыр. Блин, құтқаршы юбпен. Фавас, я! Бека. Түсті говно. Не, стройкаға түстің енді? Болды, 600-бен құтқар. Тез бол. Ол жақта адам негізі. Тез болшы. Бека, метка қойып қойшы, пожалуйста. Ай, осы юбпен сен ғой. Конечно. Кайф қой. Маған, Бека, маған ястреб сатып алу керек қой. Иә. Менде қазір 100 теңге болса, сен маған 100 теңге берші. О, 200 теңге аласың ғой, иә? Алдың ғой, иә? Болды ғой. Бүкілін қоямын ғой, ястреб сатып алып. Бека, Бека, Бека. Мен тура үстіне түсемін. Қазір. Бека. Бека. Бүйтіп қосамыз. Өліп қалмашы енді. Өліп қалмашы. Мен ақшаны алдым. О, отыма қадап тастады. Төбеңнен атады. Тірші, хорошо. Ой, өлтіресің, міне аласың деп. Ана жүр ғой, ана жүр. Алдыңды күтіп алу мүмкін ғой. Өліп қалмау керек. Өлтірсе мен. Бол, бол, кетші, кетші. Түріктім. Қайсау. Тез болшы, Бека. Тез тап та өлтіріп тасташы, юмпимен соң ғой, Иә, ойлан. қазір. Болды. Е, бірақ мен жақыннан құтқа. Е, бірақ жақыннан өлтіре алмаймын ба оны мен? Өлтір бірдеңе істеді. Өлтіру керек. Сол қазір. Шіркін десеуші сол адам қай жаққа кетіп қалды? Жоқ қой вообще. Мен жақта да бір адам жүр әйтеуір. Ана жаңағы адам ба? Ы? Бір бас. Мен бір адам көрдім. Юмпи тауып алдым. Мен оны Бірінші байт қаруым етіп юмпи, ал екінші қаруым. Айбай, басымнан өліп тастады анау. Бека, қалдыр. Короче, достар, міне біз жаңа стопқа қойып кетті. Қараңдар, достар, бізге қарайды. Пожалуйста, пожалуйста, Бека, өлтірмеші. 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 Өлтірмеш дейсің енді, қайда жүрсің, өлтірсей соны адамды. Айдалада жүрсің ғой, мен оны нөлеу қылдырдым. Өлтірмеш, өлтірмеш дейсің, сол үшін қалдырдым ғой. Мені құтқар. Е, не алдыңда адам кетіп бара жатса, е, екі адам кетіп бара жатса, не қылса. Шетіңнен де атып жатыр. Е, маған жабылды маған. Бля, алса лучше боласың, ала алмасаң чертсің. Жажиматта. Өлмейді ғой. Блин. Өле қаламыз. А, достар, короче, бұл видео бітті. Осымен. Жарайды, достар. Сау болыңыздар.